Әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның құрылғанына биыл 25 жыл. Осыған орай Астанада республикалық форум өтті. 500-ден астам қыз-келіншек қатысқан жиында атқарылған жұмыстар баяндалып, алдағы міндеттер айқындалды. Отбасы және әйелдер істері жөніндегі ұлттық комиссияның алғашқы құрамы 1999 жылы бекітілген. Мақсаты әйелдердің қоғамда қысым көрмеуі, құқықтарының тапталмауы, отбасы институтын нығайту болатын. Кеңес ширек ғасырда сол үдеден шықты. Бүгінде елімізде кәсіпкер әйелдер көбейіп келеді. Шағын және орта бизнестің 75% қыз-келіншектердің қолында. Олардың жалпы ішкі өнімдегі үлесі 40%-дан асқан. Мысалы, осы комиссияның мүшелері ауданда жеке бизнес ашып атыр. Қазір мысалы, балабақшаның бизнесі, денсаулық саласындағы бизнеспен айналысып отырған қыздар. Белсенді, артымызда келатқан жастар бар. Жаңа келіп атқан стартаперлермен үлкен-үлкен саланы үйретіп атырмыз. Былтыр ұлттық комиссия бір қатар маңызды жобаны іске қосты. Мәселен, One Stop Service бағдарламасының аясында отбасында озбырлық көрген ондаған әйелге психологиялық қолдау көрсетті. Астанада осы бағытта 50-ден астам іс-шара жүзеге асқан. Комиссиялардың құрамдарында аймақтарда ең деген өзінің аймақтарында жанашыр, белсенді, бейжай қарамайтын, жалпы жанашыр әйелдердің басы жиналып отыр. Қоғамда ең өзекті мәселелерді қамтуға тырысамыз. Ол әйел адамның отбасының денсаулығы, ол IT-технологиялар, ол ғылыми жаңалықтар. Ұлттық комиссия әйелдер мен балалардың құқықтарын қорғауға келер жылы да баса назар аударады. Ондаған отбасын қолдау орталығын ашып, жүздеген қайырымдылық шараларын ұйымдастырады. Жанел Нұрболатқызы, Нұрали Құдайбергенов, Жібек жолы.